Ел жаңалықтармен жалғасақ, маусым айынан бастап еліміздің бірқатар өңірлерінде су бағасы қымбаттайды. Бұл туралы бүгін табиғи монополияларды реттеу агенттігінің брифингінде айтылды. Мәселен, бұған дейін 1000 литр суды тұтынған үшін 20 теңгеден төлеп келген өскемендіктер енді 25 теңге төлейтін болады. Жезқазғандықтар үшін де судың құны 13 теңгеге қымбаттады. Тарифтердің көтерілуіне су құбырларын жөндеу жұмыстарына кеткен шығын көлемінің ұлғаюы, электр энергиясының қымбаттауы себеп болып отыр. Сондай ақ маусымнан бастап Ақтау қаласында электр энергиясының бағасы көтеріледі. Ақтау қаласында қорытынды айтқанда 34 тиынға қымбаттайды электроқуат, ал облыс бойынша 54 тиынға қымбат. МАЭК Қазатомпромның бағасы станция есебінде 2006 жылдан бері көтерілмеген.